Алматы тағыда мәдениет пен дәстүр жаңашыл идеялар тоғысқан орынға айналды. Мегаполисте 17-ші халықаралық Евразия кинофестивалінің салтанатты ашылу рәсімі өтті. Ұлттық киноның өресін өсіретін шараға алшақын шетелден 22 фильм жолдама алған. Сынға түсетін фильмдер Бангладеш пен Оңтүстік Кореядан бастап Австрия мен Қатарға дейінгі мәдениет пен болмыстың кескінін көрсетеді. Европа, Азия және таяу Шығыстан келген кино картиналар да бар. Шараға орай президент Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы құттықтау хатын жолдады. Халықаралық Евразия кинофестиваліне президент Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы құттықтау хатын жолдады. Оны мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева оқып берді. Мемлекет басшысының хатында елде ұлттық кинематографияны қолдауға баса мән беріліп отырған атап өтілген. Биылғы байқау қазақ киносының корифейі Шәкен Аймановтың 110 жылдығы және қазақ фильм киностудиясының құрылғанына 90 жыл толуымен тұспа-тұс келіп отыр. Бұл фестивальда бәр жұмысы мына бүгін ашылу мына жаңа театрымызда, ал болашақта түгел жаңа картиналар ертеңнен бастап 29-на шейін мына кинопарк кинотеатрында, Есентай кинопаркінде көрсетіледі. Сағат 3-тен кешкі 9-ға шейін кіру тегін. Келіңіздер, көріңіздер киноларымызды. Халықаралық Евразия кинофестивалі 24-30 қараша аралығында өтеді. Оған шұқырлықтан 15-тен астам мемлекет қатысып жатыр. Жалпы 100-ден аса өтініш түскен. Комиссия халықаралық конкурс бойынша 13 картинаны, түрк әлемі бойынша 9 фильм іріктеп алды. Оларды әр елден арнайы шақырылған киносыншылар көріп бағасын береді. Бұл фестиваль именно кино өнер ретінде болған соң, біз енді біріншіден сол киноның формасы, ішіндегі мазмұны, одан кейін стилі дегенде сондай жерлерге қараймыз. Бұл жерде Турциядан келген және де басқа елдерден келген жюрилер, сондықтан бәріміз бірге 12 киноны көріп, кейін шешім шығарамыз деп ойлаймыз. Фестиваль аясында режиссер, актерлер және продюсерлермен кездесу өтеді. Бұл жас кинематографистер үшін тамаша мүмкіндік. Сонымен қатар продюсерлік, сценарий жазу және операторлық бойынша шеберлік сабақтары өтеді. Аршын Кемелжан, Сұлтан Бейсекенов, 24 кезет, Алматыдан.